қазақтың ұлы ақыны абай құнанбайұлы абай құнанбайұлы 1845-1904 жылдар аралығында өмір сүрген қазақ ақыны ағартушы жазба қазақ әдебиетінің қазақ әдеби тілінің негізін қалаушы философ композитор аудармашы саяси қайраткер либералды білімді исламға таяна отырып орыс және еуропа мәдениетімен жақындасу арқылы қазақ мәдениетін жаңартуды көздеген реформатор абай ақындық шығармаларында қазақ халқының әлеуметтік қоғамдық моральдық мәселелерін арқау еткен абай шығыс пен батыс мәдениеті мен өркениетін жетік білген бірқатар әлем ойшылдарының еңбектерімен жақсы таныс болған философиялық трактаттар стилінде жазылған қара сөздері тақырып ауқымдылығымен дүниетанымдық тереңдігімен саяси әлеуметтік салмақтылығымен құнды бүгінгі күнге абай атамыздың 200 жүздей өлеңі келіп жеткен соның бірі өлең сөздің патшасы Сәлемет ме құрметті оқырмандар сіздермен мен, мен сағатбекова айғаным мариновка іздестіру тобының мүшесімін Ал, сіздерге ұлы абай атамыздың өлең сөздің патшасы атты өлеңін оқып беремін өлең сөздің патшасы сөз сарасы қиыннан қиыстырар ердінасы, тілге жеңі жүрекке жылы түйіп тептегіз жұмыр келсін айналасы бөтен сөзбен бұлғаса сөз арасы ол ақынның білімсіз бейшарасы айтусшы мен тыңдаушы көбін адан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы әуелі аят хадис сөздің басы қосарлы бәйет мысал кер данасы мен қызықты болмаса сөз неге айтсын пайғамбар мен оның аласы мешіттің құтпа оқыған ғұламасы жәт уәлилердің зар аласы. бір сөзін бір сөз не қиыстырар әрбірі келгенінше өз шамасы өлеңге әркімнің ақ бар таласы сонда да солардың бар таңдамасы іші алтын сырты күміс сөз жақсысын қазақтың келістер қай